Ал елордада дәрігерлердің жалақысы көтерілуі мүмкін. Бүгін Астана қаласы денсаулық сақтау басқармасы аққалаттылардың айлығын көбейту үшін арнайы қосымша коэффициент қарастыратын мәлімдеді. Өйткені елордаға халық көп ағылатынына дәрігерлердің жұмысы екі есеге ауырлап кеткен көрінеді. Денсаулық сақтау проблемасын айтуға келген жұрттың қарасы бүгін көп болды. Тіпті халық сұрақ қоюға ауруханадағыдай кезекке тұрды. Қоғам белсенділері дәрінің қымбаттығы мен дәрігер жетіспеушілігін айтса, ақ халаттылар жалақыларының аздығын айтып шағымданды. Нами изучается опыт наших московских коллег, где с целью повышения заработной платы. Біз мәскеулік әріптестеріміздің тәжірибесіне сүйеніп, астаналық коэффициентпен жалақыны өсіруді қолға алып жатырмыз. Оларда дәрігерлер айлықты 6 есе көп алады. Теңгеге шақсақ 450 мың, 500 мыңға жетеді. Дәрігерлердің айтуынша, астанаға келетіндердің саны күн сайын көбейгендіктен жұмыстары ауырлап кеткен. Ресми мәлімет бойынша елордада күніне орта есеппен 70 сәби дүниеге келеді екен. Ал халықтың 33% 14 жасқа дейінгі балалар. Пікірталас барысында елордалық ақ халаттылар аурудың алдын алу мен емес дерті асқынып кеткен науқастарды емдеуге көп уақыт жібереміз дейді. Стационарларға ақша бөлінеді, бірақ жоғарғы деңгейде деп айтуға келмейді. Бұл салаға көбірек қаржы бөлу керек деп есептеймін. Аурудың алдын алуға көңіл бөлуіміз қажет. Алдағы жылы жергілікті бюджетте медицина саласына 11 миллиард теңге бөлу жоспарланып қойыпты. Бұл қаржы елордаға түрлі құрылғылар сатып алып, материалдық жағдайын жақсартуға жұмсалмақ. Алдағы 5 жыл ішінде Астанада 4 жедел жәрдем орталығы мен 4 клиника тұрғызылуы тиіс. Гүлбану Уаниятқызы, Дидар Илеуов, Информбюро, Астана.